Жолдауында халықтың әлеметтік экономикалық да жағдайын жақсартуға бағыталған біраз бастамалар айтылды. Солардың бірқатарына тоқталып, сандарды сөйлетсек, ең төменгі жалақы 70 мың теңгеге дейін өседі. Әйелдердің зейнет жасы 2028 жылға дейін 61 жас болады. Бала күтімі үшін төлемдер 1,5 жасқа дейін ұзартылады. Білім алушыға оқу ақысын төлеуге 2-3 пайыздық несие беріледі. 2023 жылы 100 мың жас жаңа жұмыспен қамтылады. Кәсіпкер жастарға 2,5 пайыз шағын несие беріледі. Шетелден келген көлікті заңдастыруына 200-250 мың теңгеден аспайды. Шетел кәсіпкерлері 10 жылға виза рәсімдей алады. 2025 жылға дейін жолдардың 95% жақсартылады. Самұрық-қазына қоры пайдасының 7% Қазақстан халқына қорына аударады.